Ел жаңалықтары. Бүгін Атырау облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Бақыт Күлхаменова мен мәдениет басқармасының экс-басшысы Ақылбек Рысқалиевке және мердігер мекеме өкілі Адамовқа қатысты қылмыстық істің үкімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 10 желтоқсанында Бақыт Күлхаменова мен облыстық мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Ақылбек Рысқалиев жұмыс бабын пайдаланып 4,5 миллион теңге пара алды деген күдікке ілінген еді. 11 ай тергелген істің үкімі бүгін қалалық сотта оқылды. Онда Бақыт Күлхаменоваға 7 жыл, Ақылбек Рысқалиевке 7 жыл және пара берді деген күдікпен айыпталған Өміртай Адамовқа 4 жыл бас бостандығынан айыру жазасы белгіленді. Айта кету керек, айыпталушылардың отбасы жағдайына, жанұясында ауру балалары болғаны ескеріліп, жаза өтеу мерзімі 3 жылға шегерілді. Алайда айыпталушы Бақыт Күлхаменова бүгінгі үкіммен келіспейтіндігін мәлімдеді. Сот үкімі әзірге күшіне енген жоқ. Мен бұл шешімен мүлдем келіспеймін. 11 ай бойы тарқапаста жатқанда да ақиқатты айтып, шындықты сөйлеп, осымен күрестім, күресі де береміз. Адвокатыммен, өзімнің көріп отырсыздар, қаумалаған елмен. Сондықтан да шындықтың бәрібір аққа құдай жақ. Шындықты айтып, шырылдаған, дерекпен дәйекке сенген бұқаралық ақпарат құралдар өкілдеріне, журналистерге, блогерлерге, еліме, халқыма рахмет айтам. Расында аққа құдай жақ, бәрібір де шындық шығады. Соңына дейін күресіп, әлі апелляциялық сот бар, жоғары сот бар, халықаралық сот бар. Бұл шындықтың жер бетіне шығатынына білем.